Облыстық мәслихатта ұрлық пен тонаудың жолын кесу және мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамыту перспективалар талқыланды. Облыстық полиция департаменті бастығының орынбасары полиция полковнигі Мұрат Сейталиннің мәліметінше бұл ұрлық азайған. Оң көрсеткішке алдын алу бойынша қабылданған шаралардың нәтижесінде қол жеткізген. Әйтсе де мал ұрлығы әлі де өзекті. Сондай-ақ көлік ішіндегі заттардың қолды болуы да тыйылмай тұр. Мұның жолын кесу үшін тиісті шаралар қабылдануда, деді полиция өкілі. Жиында сондай-ақ экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Гүлқасима Сүйінтаеваның есебі тыңдалды. Жалпы мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша 2016 жылдан бастап жалпы сомасы 25 миллиард теңгеге жуық қаржыға 19 шарт жасалған. Нәтижесінде дару жарғы офтальмологиялық орталығы, қалалық жедел медициналық жәрдем станциясы, мұз сарайы, теннис орталығы сияқты жобаларды жүзеге асыруға мүмкіндік туды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасы аясында 10 миллиард теңгеге қала көшелерін жарықтандыру жоспарда бар.